Жаңа жылды отбасымен қарсы алғанға не жетсін? Әр адам жаңа жылды өзінің шаңырағында қарсы алғысы келеді. Бірақ жұмыс бабында ұмытуға болмайды. Мереке күндері күтпеген жағдайлар болуы мүмкін. Бұл номер бірінші қалалық өрт сөндіру бөлімі. 31 желтоқсан күні бөлімде 12 қызметші кезекшілік етеді. Айтуларынша жаңа жыл уақыты болса да халыққа қызмет етуге дайынбыз дейді. Құтқарушы Сүреймен Амырғалиев жаңа жылдық демалыс күндері бірінші рет кезекшілік атқарғалы жатыр. Решился устроиться вот в эту службу. Мен осы қызметке орналасқаныма еш өкінбеймін. Бұл мамандықты таңдаған себебім 10-шы сыныпта оқып жүргенде әжемнің көршісінің үйінде өрт болды. Сол кезде құтқарушылар келіп адамдарды өлімнен арашалап қалды. Соны көрген мен өрт сөндіруші боламын деп армандадым. Арман еткен міндетім өзіме ұнайды. Нұрболат Достанов өрт сөндіруші болып 6 жыл көлемінде жұмыс атқаруда. Жаңа жыл түніндегі кезекшілікке екінші рет түскелі тұр. Адамдарға қол ұшын созғанда ішімде мақтаныш сезімі оянады дейді. Осы ретте ол өзінің бірінші жұмыс күнін есіне алды. Өртке мен жібермеді, өйткені жаңадан келген қалай адам болғасын, сол үшін сырттан қарап, сырттан көмектесіп солай жүрдім. Өзіме қуанышым болды осы жұмысқа келгеніме, адамдарға көмектесеміз. Өрт сөндіру жұмысы, өйткені айтқанымдай, адамдарға көмек тиеді өзіміздің. Өте адал жұмыс. Номер бірінші өрт сөндіру бөлімінің аға инженері Елжас Құрманғожин халықты мереке күндері сақтық шарасын қатаң сақтауларын сұрайды. Салют алу барысында рұқсат берілген жерлерден алу керек, және қолдану барысында оны тұрғын үйден, шаруашылық құрылыстардан алыс жерде сақтау керек, және қолдану барысында салютты ыңғайлы жерге қойып ату барысында кісілер және шаруашылық құрылыстарға зиян келтірмеу керек. Биыл солтүстік қазақстандық 170 өрт сөндіруші жаңа жылды үйлерінде емес, жұмыс орнында қарсы алады. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК. Жаңа жыл барлық адам баласы асыға күтетін мерекелердің бірі. Осынау айтулы датаны әр адам жақындарымен бірге қарсы алғысы келеді. Бірақ барлығы отбасының қасында бола бермейтіні жасырын емес. Бұл тізімнің басында ақ халатты абзал жандар тұр. Әсел Тоққожина облыстық жедел медициналық көмек орталығының фельдшері. Нәзік жандының осы салада қызмет етіп жүргеніне 20 жылдан асқан. Бірінші рет мейрам күндері жұмыс істеп жатқан жоқпыз. Мысалға биылғы жылы 31 желтоқсан тағы да кезекті жұмысқа шығамыз. Әрине, бұл күндері шақырыстар көп болады. Қиын деп айта алмаймын, өйткені өзім бірінші жыл жұмыс істеп жүрген жоқпын. Және де әрине шақырыстар көп болғандықтан, қосымша бригадалар қосылғандықтан негізі орташа деп айтуға болады. Жас келген мамандарды үйретеміз. Әрине, әрбір 2-3 ай сайын оқу өтеді осы біздің жедел жәрдемнің базасында. Сондықтан біліктілігімізді әрдайым арттырып отырамыз. Облыстық жедел медициналық көмек орталығында 16 бригада жұмыс істейді. Ал мереке күндері олардың саны арта түседі. Себебі шақыртулар жиілейді екен. Әдетте мамандар облыс бойынша 500-ге дейін қоңырау қабылдаса, жаңа жыл күндері 700-ге дейін жетеді. Жалпы өзге аймақтарды қоса санағанда облыстық жедел медициналық көмек орталығында 500-ге жуық маман қызмет атқарады. В том числе с употреблением алкоголя перед охлаждением. Мейрам күндері көбінесе алкоголь тұтынған адамдар мен диета сақтамаған жандар және көктайғақта құлап жарақат алғандар хабарласады. Аспанға ататын от шашуды дұрыс қолданбаған тұрғындар да зардап шегіп қоңырау шалады. Біздің білікті қызметкерлер шақыртуға дер кезінде шығады. Айта кетейік, биыл ақ халаттылар медицина қызметкерлері арасында өткен республикалық додада ең үздік деп танылды. Дәстүрлі спартакиада келесі жылы біздің өңірде ұйымдастырылмақ. Гүлден Сембаева, Шерния Зиманов, МТРК. Вам необходимо проехать при вокзальная площадь. Бұл жердегі жұмыс бір сәтке де тоқтамайды. Жедел басқару орталығына күніне 100-ге жуық хабарлама келіп түседі. Жаңа жыл күндері ол жиілей түседі. Мамандар түгел қаланы көшелерге қойылған камералар арқылы бақылап отырады. Жұмыстары сырттай оңай болып көрінгенмен әсте олай емес. Күні-түні экраннан көз алмай көшедегі адамдардың қимыл қозғалысын бағып отырады. Қажет болса сол жерге патруль жібереді. Мейрамдар кезінде бізде жұмыстарды
өте күшейтілген түрі болады, яғни суточки, тәулікке түсеміз, тәулікте қызмет атқарамыз, онымен қатар күнделікті жұмыстарға бақылау күшейтеміз. Және де қосымша жұмыстар бейне бақырау арқылы бізде қазір жерде көрсетілгендей қала бойынша 422 камера орнатылған, сол жердегі құқық бұзушылықтарды алдын аламыз. Жаңа жыл күні жедел басқару орталығында 11 маман кезекшілік атқарады. Солардың бірі Нұрмұла Бектасов. 16 жылдық жұмыс өтілі бар. Айтуынша, кезекшілігі үшінші рет мереке күндеріне келіп отыр. Будет работать в усиленном варианте несения службы. Көбіне отбасылық жағдайлар мен қоғамдық орындарды басты назарда ұстаймыз. Себебі мереке күндері отбасында зорлық зомбылық көп орын алып жатады. Ішімдік ішіп алып қылмыс жасайтындар жетерлік. Алдыңғы жылы көп қабатты үйлердің бірінде отырыс болады. Ушуға тұрғындар назар аудармаған, жай көңіл көтеріп жатыр деп үндемеген. Бірақ соңы қайғылы жағдайға кеп соқтырды. Полиция қызметкері бұл оңай жұмыстардың бірі емес. Тәртіпті қадағалау үшін күн-түн демей жұмыс істеп жүргендердің еңбектері зор. Полиция қызметкері болу үшін ең бірінші қойылатын талап ол жауапкершілікті міне беру керек. Өзіңізге қойылған міндетті адал еңбекті атқару біріншіден, екіншіден қазақта сөз бар ғой, армансыз адам қанатсыз ұшқан құспен тең деп кез келген адам арман мақсат болу керек. Облыста жаңа жылдық мереке күндері 500-ден аса тәртіп сақшысы кезекшілік атқарады. Олардың басым бөлігі көшедегі тәртіпті қадағалайды. Мәдина Хаби, Олег Касинов, МТРК. Әдетте қалалық маршруттардың іші мәре сәре ұшу болып жатады. Күйбең тірліктің ғаммен жүргенде жан жағына қарап, тіпті қабақ ашып біреуге сөйлеудің өзі қиындай түскенін байқап қаламыз. Осы қалыптас қалған құбылысты сейілтуге 9-шы қалалық маршруттың қызметкерлері білек сыбана кірісті. Қоғамдық темір тұлпарды тізгіндеген жүргізуші аяз ата болса, кондуктор ақшақардың кейіпінде. Қалған қызметкерлер әр аялдама сайын кірген қала тұрғындарын кәмпит беріп қуантты. Сыйдан бас тартқан бірен саран адам ғана болмаса, қалғандары шын аялғысын айтып, жайнап жадырап сала берді. Жерлестерін жаңа жылмен құттықтап, жүрек жарды тілектерін де жолдады. Всем в этом новом году. Мен жаңа жылда барлығына бақыт тілеймін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Ешқашан ауырмаңыздар. Жылмен құттықтаймын. Ашық аспан тілеймін. Тек ақ жолмен жүріндер. Бұл самое главное будем мир. Ең бастысы еліміздегі ауыз біршілік нығая берсін. Жамандықтың барлығы бізді айналып өтсін. Күнделікті киімін мерекелік костюмге ауыстырған автобус жүргізушісі Мархабат Нұрбаевтың тұрғындарды тасымалдап жүргеніне 10 жыл болыпты. Ал кондуктор Надежда Бесмелісова осыдан жарты жыл бұрын араласқан. Қошан барша солтүстік қазақстандықтарды жаңа 2024 жылмен құттықтады. Всем здоровья, счастья, с Новым годом. Барлығына бақыт, денсаулық тілеймін. Ақшаларыңыз көп болсын. Жаңа жылда жаңа жетістіктерге жетіңіздер. Добра. Жаңа жыл барлығымызға жаңа бақыт әкелсін. Бір-бірімізге сыйластық танытып, мейірім шуағын шашып жүрейік. Ақжүз Мұхатай, Александр Янсын, МТРК. Өткен ғасырдағы балау шырша ойыншықтары мақтадан жасалған аязата мен ақшақар. Бұның барлығын шаһардағы ботаникалық бақшадағы аязата шыршаға асыға да көрмесіне келіп тамашалуға болады. Негізі көне бұйымдар науқаны халыққа 2015 жылға дейін ұсынылып келген. Кейін әртүрлі себептер бойынша ұмытылып, енді міне жаңа 2024 жылдың қарсаңында қайта ұсынылып отыр. Бұл идеяның негізгі авторы ботаникалық бақшаның директоры Артур Язапов. Из моего детства заполнилась вот такая игрушка. Ойыншық коллекциясын менен бұрын менің әкем жинайтын. Бұл көрме жас буыннан көрі егде жастағыларға қызық. Қазір мұндай ойыншықтар қолданылмайды. Бұрын жасанды шырша дефицит болатын. Орнына шынайысын әкеліп орнатып, осы ойыншықтармен әсемдейтін біз. Менің балалық шағым сонысымен есте қалды. Қазір тізіліп тұрған ойыншықтардың көбі отбасымнан қалған. Көрме келушілерде керемет әсер алып, бөлісіп жатады. Мұндағы сыммен балауыздан жасалған қолөнер бұйымдарының сыры кетсе де сұлбасы жақсы сақталған. Дәл қазір сөреде 200-ге жуық шырша ойыншығы бар. Ал 100-ге жуық аяз ата қуыршағын жинаумен ботаникалық бақшаның бағбаны Анна Ляшенко айналысады. Интересно для жителей тем, что это игрушки их детства. То есть есть 60-х годов, есть 70-х, 50-х годов. Мұндағы заттар 50-60-70-ші жылғы болғандықтан үлкен жастағы қала тұрғындарына өте қызық. Көруге келгенде бұл ойыншықтарға кезінде қалай қол жеткізгендерін еске алады. Бірге ертіп әкелген балаларына өз заманындағы қызықтармен бөліседі. Олардың арасында мен де бармын. Жалпы біз коллекция қатарын кеңейту үшін интернет дүкендерді қарап тапсырыс береміз. Енді аталмыш көрме шаһар тұрғындарына жыл сайын есігін ашуға дайын, ал биылғы науқан ақпан айының ортасына дейін созылмақ. Ақжүніс Мұхатай, Олег Касинов, МТРК.
2023 біреуге сәтті, ал біреуге сәтсіз жыл болды. Мұны мойындау қажет. Санаулы күндерден кейін табалдырығымызды ұлу жылаттайды. Әрбіріміз алдағы 365 күннен жақсылық күтеміз. Осы орайда астрология және таро картасы бойынша маманға жолығып, пікірін білдік. Символом года является зеленый деревянный дракон. Қытай күнтізбесі бойынша жасыл ағаш айдахар жылын қарсы аламыз. Оның негізгі белгілері күш, тыныштық, тәртіп пен үнемдеу. Аңызға сүйенсек, айдахар материалдық құндылықты руханиға айналдырады, жұртшылықты біріктіріп, бірлікке шақырады. Отбасылық және туыстық қарым-қатынастың келесі жылы маңыз артады. Ұлы суда өмір сүретіні белгілі. Осыған сүйеніп, келесі жылы астық мол болады деп болжанады. Тілдесу барысында аспан әлемін зерттеуші маман жылды жорамалды айтты. Овны. Время упорного труда реализации... Тоқты, аталған жұлдыз белгісінде туған адамдарды келесі жылы қажырлы еңбек күтіп тұр. Торпақтарда мансаптық өсу байқалады, егіздер тоқыраудан кейінгі табысқа кенеледі. Ал шаяндар жаңа мүмкіндіктерге қол жеткізсе, арыстандардың өмірі түбегейлі өзгермек. Бекештер жаңа белестерді бағындырады, ал таразы күтпеген оқиғаларға дайын болулары керек. Өткен жылға реніш жоқ, келер жылдан үміт көп. Алдағы 2024-те әр адамның жұлдызы биікте жанып, арман тілектері орындалсын. Ақжүніс Мұхатаева, Вадим Ударисов, МТРК. Бұл жап-жасыл бетперде киіп алып, балаларға жаңа жыл мерекесін тойлатпауға барын салып жүрген кейіпкер Гринч. Балалардың Аяз атаға жазған хатын жеткізбей үшін жоспар құрып жүр. Жақсылық пен жамандықтың күресі. Бүгін Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрында балдырғандарға арналған ертеңгілік таңғажай бәлем атты комедиялық қойылыммен басталды. Режиссер Дәурен Тойбазаров. Өзім де әкемін, баламның кішкентайында арманы әр жыл сайын Аяз атаға хат жазатын. Сонда хатын тыңдап отырған кезде өзінің қалаған сыйлықтарын жазады. Сол сыйлықтарын орындайтын кім? Ата-аналары де тұрған мен де осы балалардың арманын, әрбір осы тұрған келген әрбір 200 баланың ішінде кем дегенде барлығы сол Аяз атаға арнайы хаттарын жазған шығар. Сол сияқты мен де содан алдым, хат арқылы, жазу арқылы баланың арманы орындалып. Сондықтан ойлаймын, әрбір баланың арманы орындалуға тиісті. Бүлдіршіндеріміздің жүзіне күлкі кетпесін. Жалпы қойылым комедияға негізделген. Сахнадағы артистер залда отырған көрерменге сұрақтар қойып, келіп байланыс жасап та жатты. Балалар зұлымды артта қалып, жеңіс пен жақсылықтың алға озуына сеніп отыр. Қойылым барысында Аяз ата мен Ақшақардан бөлек әртүрлі ертегідегі кейіпкерлер де төбе көрсетті. Таңға жайып әлем ертегі туралы айтатын болсақ, бұл жақта біз арман деген баланың арманын орындауға барлығымыз атсалысамыз. Олар кешіреміз бе балақайлар, иә деген кезде Гринч та өзін кінәсін мойындап, осы барлығымыз бірге жаңа жыл тойлаған кезде балалардың ішінде сондай қуаныш болады. Және де осы ертегі 30 минуттай болады. 30 минуттан кейін біз біздің холға барып ойындар ойнатамыз, интеллектуалды ойындар ойнатамыз, кішкентай балаларымызды билетеміз, флешмоб билейміз. Қаладағы Сәбит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрына кірсең, мерекелік көңіл күй бірден сезіледі. Әсемделген қабырғалар мен жарқыраған шамдарды көргенде ертегі әлеміне түскендей боласың. Театр ұжымы бұл атмосфераны өңір жеткіншектері үшін арнайы дайындаған. Жалпы театрдағы ертеңгілік күніне 3 мәрте қайталанады. Бүгін таңғы жиынның өзіне 200-ге жуық бүлдіршін келіпті. Ақжүніс Мұхатаева, Шерняз Иманов, МТРК. Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрында балаларға арналып жаңа жылдық бағдарлама ұйымдастырылды. Бағдарлама көлемі көп емес, небәрі 10-15 минуттық. Дегенмен тартымды. Балалар ертегі кейіпкерлерінің қимылын қайталап, би билеп, ойын ойнады. Кезек Аяз ата мен Ақшақарға келді. Оларды ұл-қыздар ортаға дауыстап шақырды. Здравствуйте. Меня зовут Пьеро. Сегодня мы разыграем перед вами комедию под названием «Девочка с голубыми волосами». Кейін ұл-қыздар Буратино қойылымын тамашалады. Буратино, Перо, Карабас, Барабас пен Түлкі Алиса және Мысық Базилио. Бұл кейіпкерлерді ересектер мен бүлдіршіндер жақсы таниды. Басты рөлді Павел Юлков сомдады. Он добрый, очень наивный. Буратино мейірімді әрі аңғал, бәріне сеніп қала береді. Сондықтан бұл ертегідегі кейіпкерлердің көпшілігі оны алдайды. Буратино үшін қойылымның соңы мейірімділікпен аяқталады. Өте қызықты ертегі. Келіп көріңіздер. Бұл қойылым балаларды жақсы мен жамандықты ажыратып, сенімді дос әрі қамқор болуға үйретеді. Тіпті жағымсыз кейіпкерлердің өзі жақсы жаққа өзгеріп бақытты болады. Актерлер алдағы уақытта балаларға арналып түрлі қойылым ұсынбақ. В Новый год мы приглашаем наших зрителей
Жаңа жыл күні көрермендерімізді алтын кілт ертегісімен Аяз Атаның құпиясы қойылымына шақырамыз. Ал Буратино Анна Богачеваның пьесасы бойынша қойылған спектакль. Бұл оқиға бәрімізге балалық шақтан таныс. Келіп көрем деушілерге есік ашық. Облыстық орыс драма театрында жаңа жылдық қойылымдар қаңтардың 6-сына дейін көрсетіледі. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК. Он радовался всему, что видел: солнышку, синему небу, шуму ветра. 66-37 әскери бөлімі қызметшілерінің балаларына арналған ертеңгілік жастар сарайында өтті. 66-37 әскери бөлім командирінің орынбасары Шухрат Ашимов өңір бүкіл ұжымының атынан жаңа жылмен құттықтады. 66-37 әскери бөлімінің қолбасшылығының атынан, бүткіл жеке құрамның атынан ардагерлерімізді, қала тұрғындарыны және біздің өзіміздің әскери қызметшілерді құттықтай отырып, оларға зор денсаулық, ашық аспан, бақыт, жаңа табыстар, жаңа жыл, жаңа сыйлықтар алып келсін. Мұнда әуелі жаңа жылдық қойылым қойылды. Сахналық көрініс Кішкентай Айдахардың жаңа жылдық шытырманы деп аталады. Ертегіде түрлі жағдайға тап болған кейіпкер кедергілерді еңсерудегі тапқырлығын көрсетеді. Сахнадағы декорация мен әртістердің киім-киісі Кішкентай көрермендерді баурап алды. Басты көрермендер 2-3 жасар балалар. Олардың ата-аналары ертеңгіліктің жоғары деңгейде ұйымдастырылғанын атап өтті. Спектакль қатты ұнап жатыр бізге, өзіме де, қызыма да қатты ұнады. Сіздерді келе жатқан жаңа жыл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Әр отбасыға тілерім тек қана денсаулық, мол бақыт, ашық аспан. Әр отбасында береке, бірлік болсын. Жаңа жыл кеші жақсы өтіп жатыр, балаларға ұнап жатыр, балалармен келдік тамашалауға. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Барша қазақстандықтарды, әскери қызметшілерді, сала ардагерлерін келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Баршасына зор денсаулық, мол бақыт, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Шара соңында Аяз Ата мен Ақшақар балаларға тәтті сыйлықтар тарту етті. Мәдина Қаби, Вадим Мударисов, МТРК. Новый год с новым счастьем! И Снегурочка, и я поздравляем вас, друзья! Детективті қойылым Петропавлда полиция қызметкерлерінің балалары осында атаумен қойылған спектакль тамашалады. Жалпы ертеңгілікке 100-ге жоқ бала қатысты. Полиция басқармасына жеке құрамымен олардың отбасыларын ведомство бастығының орынбасары Ерлан Кәрібаев жаңа жылмен құттықтады. Всем пожелать хорошего Нового года. Самое главное всем здоровья, чтобы наши дети бегали, радовали нас. Балаларға арналған мерекелік шара оқушылар сарайында өтті. Кеште жас өнерпаздардан құралған шығармашылық ұжымдар концерті бағдарлама ұсынды. Онда Аяз Ата, Ақшақар мен өзге де ертегі кейіпкерлері бой көрсетті. Ертегі жақсылықтың жеңісімен аяқталды. Хат Аяз Атаға қайтарылды, зұлым сиқыршы тәрбиеленді. Таныш Хамзина, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.